19-ші ғасырдың аяғы. Неміс микробиологы Роберт Кох туберкулез қоздырғыштарын анықтады. Француз ғалымы Луи Пастер құтырма ауруына қарсы вакцинаны сынақтан сәтті өткізді. Америкалық физик Эмиль Груббе әлемде бірінші болып рак ауруын емдеу үшін радиацияны қолданды. Орынборда түсірілген мына фотосуретте қазақтың бақсылары бейнеленген. Олар қобыздың ырғағы мен дабыл қағып науқастың дертін емдейді. Түркі халықтарының басым бөлігінде бақсылар зор құрметке ие болды. Адамдар түрлі аурулармен сәтсіздіктерге тап болғанда өздерінің дәрменсіздігін сезініп, бақсылардың көмегіне жүгінген. Тіпті көшпелі империялардың жоғарғы билеушілері бақсылардан кеңес алған. Олардың рухтармен сөйлесетініне кәміл сенді. Жалпы бақсы сөзі бақ, қарау, көру деген мағынаны білдіреді. Суретте биік бас киім киген қазақтың қарапайым шаманы қобызын тартып, рухтармен тілдесіп отыр. 1009 жылы орыс этнографы Александр Алекторов, егер кімде-кім қазақтың нағыз әншілерін тыңдағысы келсе, бақсыларды тыңдасын деп жазды. Қобыздың өткір дыбысы бақсыға рухтардың тілін табуға көмектеседі. Сондай-ақ қойлар да кадрде кездейсоқ пайда болған жоқ. Олар науқас дертінен құлан таза айықсын деген тілекпен құрбандыққа шалынған. Алайда қазақтар ауруларға қарсы күресте тек тылсым күштерге арқа сүйеді деп пайымдауға болмайды. Көшпелі халықтың көптеген өкілдері шөптен дәрілер дайындауға шеберет. Кеуде ауруына жабайы раушан мен итмұрын тамырынан қайнатпа дайындалды. Ал жусан безгек дертіне ем болды. Олар тіпті түйе жүнінен және ерілген жіптерден жақсы гипс жасай алды. Бір сөзбен айтқанда, ауруларды емдеуде арнайы рәсімдермен шектеліп қана қоймай, мәселені ғылыми жағында белсенді зерттеді. Дегенмен де адамдар қиындыққа тап болғанда бақсыларға жүгінуін тоқтатқан жоқ. Сондай сәттерде олар қолдарына қобыздарын алып, тылсым әлемге еніп, өздеріне ғана түсінікті тілде сөйлей бастайтын. Алайда ислам дінінің кең таралуымен олардың ықпалы едәуір шектелді. Кеңес үкіметінің орнауымен бақсы кәсібі мүлдем ұмытылып кетті десе де болады. Демек, бұл сирек кездесетін суретте қазақтың ең соңғы бақсыларының бірі бейнеленген болуы мүмкін.